Кешарак дүйшөмбүгө келип түшкөн акпараттар элемент таныстырууда ары карай жалгастырабыз. Азыр көрөтүндөрүңүз. Петропавлда мектепке балта менен пышага келип, үч окуучуга шабуул жасаган жеткинчектин жазадан босатылуу мүмкүн бе? Психикасында ауытуу бар баланы орто мектепте окутуу канчалыктуу дурус? Ал ауыр жаракат алган балдардын ден соолугу калай? Бүгүннен баштап Казакстандын бардык мектебинде кандай текшерис башталды? Türkiye'deki yer silkinisi kезінде 20 jeksen bolgan üylerde salgan 130 maman küdükkelindi. Olarda kanday jaza kütüp tur. Al bir neşe gün boyu üyinde astında jatıp aman kalgan adamdardın özleri ne deydi? Üyinde astında äli kanşa mıñ adam bar? Elde epidemiya bastaluu kaupi bar ma? Jambıl oblısında gaz bekettere jappay jabılıp jatır. O jalınıp jalatıp уже жок-жок паталону деп атат. Өңірде неге газ тапшылығы туындаған? Кәсіпкерлер бұған неге билікті айыптап отыр? Даму кәсіпкерлерді қолдау қорының атын жамылғандар 200-ге жуық адамды қанша миллионға сан соқтырды. Айтқызсын, ақшаны қайда жібердім? Алаяқтарға ақшаларын санап бергендер қаражаттарын қайтарып ала ала ма? Петропавлда 15 жастағы мектеп оқушысы сабаққа балта мен пышақ әкеліп, үш оқушыны қанжос етіп жаралады. Жеткіншек балта мен балалардың бірінің қолынан, қалған екеуінің басынан ұрған. Ең сұмдығы қаруланған жасөспірім суық қарудың барлығын сөмкесіне салып кіріп, мектептің ішінде емін-еркін жүрген. Ал адам өміріне қауіп төндірген оқушының 2 жылдан бері психикалық ауытқу бойынша диспансерде есепте тұрған мектеп басшылығы да, білім басқармасы да білмеген. Тіпті оқу орнының өзінде арнайы тексеру құрылғылары түгілі күзет қызметі де болмапты. Қазір құқық қорғау органдары мектептегі қауіпсіздік шараларының сақталмауына байланысты тексерісті бастады. Жан түршігерлік жағдай Петропавлдағы нөмірі 4-ші орта мектепте бүгін сабақ басталмай жатып болған білім ошағына ертерек келген оқушы сөмкесіне балта мен пышақ салып алып, емін-еркін 2-ші қабатқа көтеріліп кетеді. Адам айтса сенгісіз жан түршігерлік оқиға осы жерде, яғни мектептің 2-ші қабатында болған, ерлерге арналған дәретханадан шыққан оқушы басына бетперде киіп, бір қолына пышақ, бір қолына балта ұстап алып, сыныптастарына ала жүгірген. Қаруланған оқушы ең алдымен сыныптасын жарақаттап, содан кейін өзінен жоғары оқитын қыз бала мен ұл балаға бас салып шабуыл жасаған. Яғни бірінің басын балтамен ұрса, екіншісінің қолын қанжоса қылған, қаруланған баладан қатты зардап шеккен қыз бен ұл жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізіліп ота жасалған. Екеуі де ауыр халде жансақтау бөлімінде жатыр, бірақ түстен кейін естерін жиған. Ал жеңіл жарақат алған үшінші бала ауруханадан кейін үйіне жіберілген. Дәретханаға кірмекші болып ем, 9-шы сыныпта оқитын бала соның ішінен атып шығып, мені балтамен ұрғылады. Бетін маскамен жауып алыпты. Қолына пышақпен балта ұстап алған сосын 9-шы сыныптағы ұлды, кейін 10-шы сыныптағы қызды жаралады. Мұндай сұмдықты естіген ата-аналардың төбесіне жай түскенде, айтуларынша жағдайды естіген бойда бірден ауруханаға жүгірген. Позвонили по телефону. Мектептен телефон соғып, баламды балтамен ұрғанын, содан қатты жарақат алғанын айтты. Жағдайы ауыр дейді, сауығып кетеді деген үміттемін. Мектеп басшылығының айтуынша, қанды қылмысқа барған баланы анасы өз жалғыз тәрбиелейді. Жасөспірім 3 айға жуық ауруханада емделген екен, бірақ 15 жастағы Давидтің психоневрологиялық диспансерде есепте тұрған мектеп басшылығы хабарсыз болыпты. Директордың сөзінше, анасы баласының сау екендігін растайтын анықтаманы көрсеткен. Согласно справке, которую ата-аналары бізге әкелген анықтамаға сәйкес, бұл бала психикалық денсаулық орталығында тіркеуде тұрғаны көрсетілмеген, сондықтан бұндай ақпарат жоқ. Сабақты босатқан уақыты кезінде мекенжайы бойынша тіркеуде тұрған емханадан ауырды деген анықтама әкеліп тапсырды. Бұл баланы үстінде болғанда сон кластасы ұстап алған, и содан уже үлкен кісілер келді үстіне. Мектепке кіре берісте күзет қызметі болмаған, тіпті арнайы тексеріс құралдарда жоқ дейді білім басқармасындағылар. Соған сәйкес қауіпсіздік шараларының сақталмауын құзырлы органдар тексереді. Балалардың сөмкесінің ішінде не барын ешкім тексермейді, оны ашып тексеруге ешкімнің құқығы жоқ екенін білесіздер. Мұғалімдер балаларды қарсы алады да сырттай ғана тексереді. Ал құқық қорғаушылар жасөспірімнің 2 жыл бойы психдиспансерде есепте тұрғанын растады. Айтуынша баланың психикасында ауытқуы болған. Кәмелеттік толмаған бала психиатриялық учетта тұрған және бәліністе жатқан және ауру болған. 99-шы бап бойынша 10 жылдан 15 жылға бас бостандығын.
Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша, психикалық ауытқуы бар баланың қалайша сау балалармен оқып жүрген тексерілетін болады. Ал жантүршігерлік жағдай болған мектепте барлық оқушылар үйлеріне жіберілген, әзірге сабақтар онлайн форматта өтеді екен. Руслан Жасұланұлы, Азамат Елубаев, Информ Бюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Петропавлдағы осы сұмдық жағдайдан соң Қазақстанның барлық мектептерінде қауіпсіздік тексеріледі. Оқу ағарту министрлігі облыстар мен республикалық маңызы бар қалалардың білім басқармаларына жалпы білім беретін мектептердегі сақтық шараларын тексеруді тапсырды. Сондай-ақ Петропавл қаласының мектебінде болған оқиға бойынша арнайы комиссия құрылды. Құрамына балалардың құқықтарын қорғау комитетінің білім беру саласындағы сапаны қамтамасыз ету департаментінің сондай-ақ облыстық білім басқармасының өкілдері кіретін комиссия мүшелері қанды қылмыстың мән-жайын анықтауы тиіс. Ал біз осы тақырыпты Алматы қаласы психикалық денсаулық орталығының директоры Сапар Рахменшеевпен жалғастырсақ дейміз. Кеш жарық, Сапар Құттыбайұлы. Саламатсыз ба. Психдиспансерде тіркеуде болған оқушының бұл әрекетіне қандай баға берген болар едіңіз? Не айтар едіңіз? Жеткіншек бұл жағдайды жоспарлауы мүмкін бе, әлде бір басқа факторлар әсер етуі мүмкін бе? Жоқ, енді бірнешеден бұл жерде баланың диагнозының түріне байланысты. Енді негізінде мен бағана ғаламторларды оқып отқанда күйзеліс диагнозымен бақылауда тұр деп мәлімет шықты. Негізінде ол күйзеліске байланысты болатын болсақ, ол диспансерлік бақылауда тұрмай-ақ балдар екінің бірі осында күйзеліске ұшырауы мүмкін. Сондықтан бұл жерде ол ауруына байланысты деп те айтуға болмайды. Неге? Өйткені бұл жерде ол баланы жақсылап зерттеуіміз керек, қарауымыз керек. Сонда барып оның қалай барғанын, не барғанына себебін анықтауға болады. Негізінде көбінесе қазіргі ата-аналарға да айтатынымыз осы балаларымызды жаңа ғаламтордан алуымыз керек. Неге? Өйткені қазіргі таңда балалар сол өздерінің осындай интернеттегі ойындарды ойнау арқылы солардың басты кейіпкерлеріне ұқсағысы келіп, жаңағындай қолдарына балта ұстап, беттеріне маска киіп кіргетіндегі ол қазіргі таңда диспансерлік бақылауда тұрмайтын да балдардың арасында көп кездеседі. Жалпы психикалық ауытқу бар баланың бойындағы өзгерістерді қалай байқаймыз? Мінез құлқынан ба, сөзінен бе? Енді бұл жерде ең біріншісі ата-аналардың жаңағы өздерінің балдарына уақытылы көңіл бөлуінде. Неге? Өйткені кейде балдар өздері, мысалы бізге ақыл кеңес алуға келгенде балдардың өздері айтып кетеді. Мысалы ата-анасына кейде ойнап отырып айтады, мен өлгім келеді. Мысалы, кейбір ата-аналар оған көңіл бөлмейді, но кішкентай бала болған соң айтып отыр деп, шын мәнісінде ол бала ескертіп атыр ата-анасына, сондай ой келіп атыр деп. Ол ойнап жүріп те айтуы мүмкін. Мысалы, мен өзім шаршадым, өлгім келіп жүр, мынау жаңағы бұл өмір қызық емес сияқты деген нелер айтуы мүмкін. Сонда ата-аналар уақытылы көңіл бөлу керек. Әрине баланың мінез құлқы өзгереді. Мысалы, біріншіден, екіншіден оның түнгі ұйқысы бұзылуы мүмкін. Олар түнімен жаңа компьютерде, интернетте отырып, күндіз ұйықтамай жүре беруден болуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде мінез құлқында өзгереді. Баланы егер жаңағы көп қозғалып, көп сөйлейтін балалар кейде тұйықталып қалады. Кейбіреулі керісінше тұйықталып жүрген бала жаңағы көп сөйлеп, сондай қозғалысы активне болып кетуі мүмкін. Науқас балалар қандай әрекеттерге баруы мүмкін? Олардан не күтуге болады? Мұндай жасөспірімдер айналасындағы балалар үшін қаншалықты қауіпті? Енді бұл кез келген аурулардың барлығы ондай болады деп айтуға болмайды. Неге? Өйткені мынау әрбір аурудың өзінің өршуі кезеңі болады. Сосын өршуі кезеңі болатын болса, ол кезде шын мәнісінде ата-анасы ондай жағдайды бірден сезеді, бірден біледі. Сондықтан ондай балаларды олар мектепке жібермеуге тырысады. Ал егер ол бізде диспансерлік бақылауда тұрған аурулар болатын болса, егер олар дәрісін ішетін болса, оларда бұндай қоршаған ортаға өзіне алып келетін зияны болмайды. Демек жауапкершіліктің бәрі ата-анада. Әрине. Сапар мырза, уақыт тауып студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет айтамыз. Аман сау болыңыз. Сау болыңыздар. Түркиядағы зілзала кезінде қаза тапқан тағы бір қазақстандықтың мәйіті елге жеткізілді. Марқұмның туыстары қираған ғимараттар арасынан табылған талдықорғандық Жанар Жақсыбекова екенін растаған. Сондай-ақ жойқын жер сілкінісі кезінде көз жұмған Мерболат Құрмашев пен Әділ Қадырбеков жер қойнына тапсырылды. Ал қазақстандық құтқарушылар бір аптадан бері Түркиядағы зілзала салдарымен күресуге атсалысып жатыр. Олар бүгінге дейін үйінділер астында қалған 7 адамды ажалдан арашалап үлгерген. Әрі бауырлас елге көмек беруге асыққан ағайын көп. Қазір, мәселен, отандастарымыз Қахраман Қарашта өлкесінде киіз үй тігіп, қыс ортасы қақаған қара суықта далада қалған тұрғындарға баспана ұсынып жатыр.
Зілзаладан зардап шеккен ағайынға көмек көрсетуге асыққан қазақстандықтар қаһарман Марашқа да жетті. Қазір отандастарымыз жойқын жер сілкінісі салдарынан баспанасыз қалған тұрғындарға киіз үй тігіп беріп жатыр. Еріктілердің айтуларынша алғашқы 30 үй Киловузлу Месірей алаңы ұлттық паркіне тігіліп, Қазақстан халқының атынан ас берілмек. Қаһарман Мараш қаласында күн өте суық, таудың етегінде орналасқан екен. Айналада таудың етегінде қаланың шетінде әлі де қар жатыр. Қираған үйлер, қорқынышты көріністер өте көп. Сондай-ақ қазір жойқын жер сілкінісі болған Түркияның кейбір аймақтарында іздестіру жұмыстары тоқтатылып жатыр. Өйткені өзге мемлекеттерден көмекке келген құтқарушылар апат ошағында бұзақылардың көбейгенін айтып шағымданған. Мәселен, Израиль, неміс және австралиялық құтқарушылар тонау мен атыс салдарынан апат ошағынан кетуге мәжбүр болыпты. Себебі қарақшылардың әрекеттері құтқарушылардың өміріне қауіп төндірген. Бірақ қазақстандық құтқарушылар апат аумағында қала бермек. Жауапты ведомство дерегінше отандастарымыз өздері қызмет етіп жатқан аймақтарда бұзақыларды кездестірмеген. Қазіргі уақытта 7 адам құтқарылды, 67 мәйіт шығарылды. 60-тан астам зардап шеккендер мен науқастарға медициналық көмек көрсетілді. Қазірге дейін Түркияның құқық қорғау органдары 98 адамды қамауға алған. Анадолу агенттігінің мәліметінше ұсталғандардың басым бөлігі бұзақылық және тонау деректері бойынша күдікке ілініпті. Десе де құтқарушылар бір аптадан бері өмір мен өлімнің арасында қалған кісілерді аман алып қалудан аянып жатқан жоқ. Міне сондай жүздеген тонна бетонның астында қалып құтқарылған азаматтың бірі Али. Ол бірнеше күннен бері жанын шүберекке түйіп отыр. Өйткені анасы мен әпкесі әлі де қирандылардың астында жатыр екен. Мен қирандылар астынан 19 сағаттан кейін шықтым. Осы 19 сағат ішінде үш рет есімнен танып талып қалдым. Мұндай жағдайлар болуы мүмкін ғой. Зілзаладан зардап шеккен ағайынға бірінші кезекте жылытқыштар мен көрпе төсек керек. Түркияның бас консулдығының мәліметінше шатырлар мен генераторларда ең қажетті дүниелер қатарында болып отыр. Нұрболат Жаңабекұлы, Информбюро. Түркиядағы жойқын жер сілкінісінен 31643 адам қаза тауып, 10 мыңдағаны жарақаттанып отыр. Сондай-ақ мыңдаған азамат хабар ошарсыз кеткен. Ал апат ошағынан 150 мыңға жоқ тұрғын қауіпсіз жерлерге көшірілді. Алдын ала дерек бойынша зілзала салдарынан Түркия экономикасына 84 миллиард доллардай шығын келген. Сондай-ақ Түркияда зілзала кезінде қирап, күл талқаны шыққан ғимараттарды салуға қатысы бар 134 адам қамауға алынды. Бауырлас елдің әділет министрі Бекир Боздақтың айтуынша, бұл тізімге енгізілген сезіктілер зілзала бойынша тергеу барысында нақтыланған. Әрі қазірге дейін 10 күдікті ұсталыпты, ал 114 сезіктіні іздестіру жұмыстары жалғасып жатыр екен. Мәселен, Стамбулдың полиция департаменті Мехмет Ясар Коскунды қамауға алып отыр. Кәсіпкер жылжымайтын мүлік салумен айналысқан. Ал жұма күні Черногорияға ұшып кетпек болған, бірақ полицейлер әуежайда қолға түсіріпті. Сезікті Антакияда құлаған Роунсенс тұрғын үй кешенінің мердігері екен. Алайда компания өкілі нысанның неліктен құлағанын білмейтін, өзгелге іссапармен кетіп бара жатқанын айтып ақталыпты. Сондай-ақ сенбі күні полицейлер Газиантеп қаласындағы зілзала кезінде қираған Айше Мехмет Пола тұрғын үй кешенін тұрғызған Мехмет Эртан Акайды ұстаған.
Одан бөлек Түркия билігі Стамбул әуежайында жер сілкінісінен зардап шеккен Адияман қаласындағы қираған ғимараттарға қатысы бар тағы бір күдіктіні құрықтады. Мердігер Явуз Каракус әйелмен Грузияға ұшып кетпек болған жерінде қамауға алынып отыр. Ел жаңалықтары. Қазақстанда жұмыс істейтін 64 мемлекет елшілігінің тек 9-ы ғана қазақ тілінде ақпарат тарататыны белгілі болды. Тағы 3 елдің сайты қазақша рәсімделген. Бірақ ақпарат ішінара салынады екен. Бұл туралы Астана қалалық тілдерді дамыту және архив ісі басқармасының басшысы Сәкен Есіркеп жазып отыр. Ол елшіліктердің ресми сайттары мен әлеуметтік желідегі парақшаларын шолып шыққан, сөйтіп Әзірбайжан, Австрия, Бельгия, Ұлыбритания, Латвия, Франция, Чехия, Өзбекстан және Германия секілді 9 мемлекеттің өкілдігі қазақ тілінде мәлімет жариялайтынына көз жеткізген. Ал АқШ, Түркия, Жапония елдер сайттарының қазақ тілді нұсқасын әзірлеп қойған, бірақ қазақша ақпарат қол жетімсіз. Әрі 36 елшіліктің сайтында қазақ тілінде мүлде мәлімет жоқ. Демек, ақпарат орыс, ағылшын және өз тілдерінде ғана беріледі. Олардың қатарында Армения, Беларусь, Қытай, Қырғызстан, Ресей, Тәжікстан, Түркменстан және Украина мемлекеттері бар. Жамбыл облысында сұйытылған газ құю бекеттері шетінен жабылып жатыр. Қызметін тоқтатқан компаниялар қызметкерлерін қысқартуға жіберген. Өйткені өңірде автогаз тапшы. Кәсіпкерлер бұл жағдайға жергілікті биліктің жеткізгенін айтады. Айтуларынша жеңілдетілген бағада берілетін көгілдір отынды бөлісте бұра тарту бар. Таразда газ құю бекеттері самсап тұрғанымен сұйытылған отын таппай сабылып жүргендер көп. Өйткені екінің бірінде газ жоқ. Сарқылған газбен бекетке жетіп жығылған жүргізушілер ақыры жағып келген отынына жете алмай зар. Именно Тараз қаласында осындай жағдай. Жалынып жатып уже жоқ патолон деп атады. Газы сарқылған бекеттердің берекеті қашқанына 2 ай болған. Тығырыққа тірелген компаниялар жұмысшыларын әуел баста ақысыз демалысқа жіберген. Бірақ бұл мәселенің болашағы бұлыңғыр болған соң бүгінде жаппай қысқартып жатыр. Социальный газ жетпей жатыр. Сонымен газ азайып, біз жұмыссыз қалып отырмыз. Кәмі бес содержание отырмын, айлық жоқ, жұмыс жоқ, например. Газ жоқ, потому что. Тағы бір айға кетеміз. Өзі жөн мен балашаған кім бағады? Бұл тұрғандар газ сатушы компания басшылары. Әрқайсында кемі 10-20-дан газ құю бекеттері бар. Бірақ бәрі бос қалды дейді. Айтуларынша атқарушы билік әлеуметтік газды алалап үлестіреді. Жеңілдетілген бағамен айына аймаққа берілетін 5100 тонна газдың қызығын бірдекілі компания ғана көріп отыр. Анығы, аймақтағы автогаздың 50%-ын 3 компания алса, 27-сіне қалғаны тамтымдап беріледі екен. 10 шақты заправкасы барларға 1000 тонна береді. Олар оптовый сатады. Үстіне баға қосып. Менің ойымша ол әділетсіз деп ойлаймын. Ал энергетика басқармасы берілген газ министрлік бекіткен механизммен бөлінеді дейді. Бекеттердің көптігі емес, қоймасының кеңдігі, сатылымның көптігі сынды критерийлерге сай бөлінетін жеткізді. Бірақ көлік жүргізушілердің қоймаға барып газ құймайтынын ескеріп, бөлшек сататындарға да басымдық беруге ұсыныс беріпті. Бұл бойынша біз жаңағы өзгеріс енгізу үшін Атамекен топливный ассоциациямен бірлесіп ұсынысты беріп отырмыз. Жақын арада энергетика министрі өз бұйрықтына өзгеріс енгізу жоспарлауда. Сол кезде егер жаңағы айтқан ескертпелер орындалып, тиісті өзгерістер енгізілген кезде, сол кезде біз тек қана көтерме саудада есептеуді алған кезде бұл кісілерге көбірек бөлінеді деп ойлаймыз. Тез тұтанатын отын түрінің төңірегіндегі дау бір жыл бұрын өрши түскен. Президенттің өзі араласып газ бағасын 60 теңгеге тұрақтандырған. Осыған орай әр облысқа сұранысқа сай жеңілдетілген газ мөлшері бөлінетін болған. Бірақ бір жыл өтпей бұл мәселе қайта өршитін түрі бар. Өйткені наурыз айында Шымкенттегі өңдеу зауыты күрделі жөндеуге жабылуы жоспарланған. Сондықтан Жамбылдың кебін келер айда өзге өңірлер киюі мүмкін. Нұрайын Рахай, Дәулетбай Нұрмахан, Информ Бюро, Тараз. Даму кәсіпкерлерді қолдау қорының атын жамылғандар 200-ге жуық адамды сан соқтырды. Қомақты қаражатқа кәсіп ашамын деген көпшілік енді қарызға белшесінен батып отыр. Себебі алаяқтар несие тарихын жақсартуға жеттеп, әрқайсынан кемі 1,5 миллион теңгеге ақшалай және заттай несие рәсімдеткен. Медеу ауданының полиция басқармасының алдына жиналған көпшілік өз талаптарын жеткізу үшін тіпті қала көшелерін бірін жабуға дейін барды. Жылаған қал Алматының түкпір-түкпірінен келіп жатыр. Мына жағы Жамбыл, Кеген, Ұзынағаш, Нарынқол, Чу,
Her kaladan berni taldağında hemden keremet jumıs degen bular. Мемлекеттің ұсынған жеңілдігін пайдаланып, кәсіптерін ашпақ болған азаматтар қазір өздерінің алданғанын біліп ашулы. Былтыр даму қорының атын жамылғандар төмен пайызбен несие алып береміз деп қарашаға уәдені үйіп төккен екен. Ешкімге алақан жаймай әлеуметтік жағдайын дұрыстап, нәсібіне орай кәсібін бастауды көздеген жұрт енді қарыздың ортасында отыр. Себебі қомақты ақша қолға тимес бұрын алдымен шағын несие рәсімдеу қажеттігін айтқан. 2 milyon çıkı ışın senin istiranını jaksartıp köterimiz kerek dedi. Bırak tavarını mağam beresiz dedi. Kaytadan ötkizemiz de sizge sonday krupne suma alıp beremiz dedi. Çıkıp tır deyip aldı. Ya çıkıp tır mene küştü ışı dedi. Gezinge apardı. 600'dan 2 telefonu nauşik sonday men oşın bir jarim suma boldı. İşi özer ızvandap tır menedjer kızlarga. Kazır mınanday adam kredi, mınanday adam kredi dedi. Бәрі оңай болғанына сеніп қалған тұрғындар қомақты қаражаттан осы уақытқа дейін күдерін үзбеген, тіпті ара-тұра хабарласып та жүріпті. Күтіңіз деген сөзге еш күдіктері болмағандар тіпті қаражаттарын қалай жұмсау қажеттігі туралы да жоспарлап қойған. Мен техника алайын деген, құрылыстамын ғой, техника, трактор алайын деген, елдің бәрі сол біреу мал алайын деген. Базынасын айтып жиналғандар қазір бұл іске қатысы бар екі күдікті ұсталса да тергеу дұрыс жүргізілмей жатыр дейді. Құзырлы орган өкілдері екі азаматтың шынымен де ұсталғанын айтып отыр. Қазір екі азамат күдікті ұсталып қамауда. Екеуінің үстінен қылмыстық кодекстің 190-шы бабының 3-ші тармағы бойынша, яғни аса ірі көлемде алаяқтық дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, осы баптың нормасы бойынша, санкциясы бойынша 7 жылдан аса бас бостандығынан айыру мерзімі көзделуде. Бірақ бір емес бірнеше азамат сан соқтырған, алдағандары бұл ауырлататын мән-жай болып табылады. Сондықтан сот міндетті түрде бұл деректі есепке алады. Мамандар қазіргі уақытта алаяқтардың да саны ұлғайып кеткенін жасырмайды. Сондықтан көпшілікке абай болуға шақырады. Тіпті даму кәсіпкерлерді қолдау қорының ресми сайтында да бұл жөнінде ескертпе жазылған. Сондықтан оңай олжаға кенелемін деп оңбай алданып қалуыңыз да әбден мүмкін. Бауыржан Жақсымбет, Ринат Абулхайыров, Информ бюро. Елімізде хиджам арқылы ем жасауға тыйым салынған. Денсаулық сақтау министрлігіндегілер тіпті бұл ем түріне лицензия берілмейтін айтады. Сондықтан Атырауда нәрестелердің маңдайын тілімдеп, қанын сорғалатып ем жүргізетін хиджама орталығының жұмысын заңсыз деп тапты. Ал ең сұрақсы, қырқынан шықпаған балаларды осылай емдеп жүрген атыраулық медбикенің клиникалық ем жасауға рұқсаты да болмаған. Тексеру жүргізген жауапты комитет өкілдері орталыққа айыппұл салды. Ал анықталған заңсыздықтар құзырлы органдарға жолданды. Министрлік өкілдерінің айтуынша, хиджамадан бөлек халықтың ем жасаудың кейбір түрлеріне ведомство рұқсат береді. Естеріңізге салайық, Атырауда сәбилердің беттерін ұстараның жүзімен тілімдеп, хиджама жасаған ақхалаттылардың видеосы әлеуметтік желіде жарияланған болатын. Қан жаса болған шақалақтың жағдайы жұрттың жүрегін ауыртқан еді. Жамбыл облысында бір күндік боран тіршілікті туралатып тастады. Демалыс күндері өңірде қатты жел соғып, барлық жолдар бір мезетте жабылған. Ақпанның ақ түтегінде 300-ден аса көлік далада қалды. Қар құрсауындағы көлік тізбегі бұрын соңды болмаған, кептеліске созылған. Мына МЧС жігіттері жұмыс істеп жатыр. Құтқарып жатырмыз мына. Тарт, тарт, бері қарай, тарт, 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 тарт. Мына МЧС жігіттері жұмыс істеп жатыр мына Ахмет жігіттерге. Әкел, қарындас, кел, кел, қонтарып, қонтарып, кел, кел. Кел, кел. Жел екпінінің қатты болғанын аударылған жүк көліктерінен де аңғаруға болады. Тақ түтектен адым жүру, жер жүру мұңға айналған. Үрім тастаған омбы қардан өте алмағандар өңменен өтер суыққа тап болған. Осылайша 200 адам қар құрсауында қалып қойды. Аяздан әбден қалжыраған жолаушылардың көптігінен құтқарушылар бәріне бірдей жетпеген. Жолаушылар өз беттерімен жақын маңдағы ауылдарға жаяу жетіп жан сақтап қалған. 27 көлік жолдан шығып тура мағынасында қарға көміліп қалған. Қазір боранның беті қайтып барлық жолдар ашылды. Негізгі құтқару жұмыстары Жуалы ауданында, Талас ауданында және Сарысу ауданында жүргізілген болатын. Жалпы айтатын болсақ, 560-тан астам адам Шымкентке қарай тасымалданды, ал және Жуалы ауданынан бер жаққа болатын болса, боран станциясынан 96 адам өрсетілді. Дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар осындай. Біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.